Ал Костанайда жаңадан бой көтерген ауданда 40-ка тарта үй жылусыз отыр. Әкімдіктің уәдесіне сенген тұрғындар бар қаражатын газ құбырын тартып, жабдық сатып алуға жұмсаған. Тобыл өңірінде күннің суытқанына көп болса да, әлі күнге көгілдір отын жоқ. Жаңа үйге көшіп, жылусыз қалып жаураған тұрғындардың жағдайын тілшіміз біліп қайтты. Қостанайда бүгін алғашқы қар жауды, ал екінші Қостанай ауданындағы 40 шақты үй әлі жылусыз отыр. Құзырлы орындардың кешіктірмей газ береміз деген сөзіне сеніп, қайсы бір тұрғындар үйлеріне пеште салмаған. Солардың бірі Ерлік Баймағанбетов. Газ құбырын талапқа сай орнатып, есептегішіне дейін қойған. Ауа райымен бірге үйде салқындап, бала-шағасы ауыра берген соң ауылға жіберіпті. Өзі электр жылытқыш қосып, үй ішінде тон жамылып отыр. Жер қарада жағдай мынадай. Аяз қысса, қайтері белгісіз. Басқа амал жоқ, енді отырмыз, пеш салайық десек, қолдағы бар ақшаның бәрін газға жұмсап, жанталасып, 1 сентябрьде газ болады дегесін кредитқа кіріп, сонымен газ тартып алып, енді не ақша жоқ, не газ жоқ, газ болмаса сыйлыс болады, канализациямыз қатады. Биыл жоспар бойынша бұл шағын аудандағы 39 үйге газ берілуі керек еді. Көшелерге құбырларда тартылып қойған. Әйтсе де жерасты құбырлары өткізілмепті. Енді мәселенің бәрі соған тіреліп тұр. Эти все переходы предусмотрены проектом благоустройства. Бұл өткелдердің бәрі абаттандыру жобасына енгізілген. Яғни газ құбырлары тартылмай тұрып салыну керек еді. Бірақ ол 2010 жылы дайындалғанмен жүзеге асқан жоқ. Ал газбен қамту жобасы 2011 жылы әзірленген. Сондықтан көгілдір отын құбыры жүргізілген кезде жерасты өткелдері есепке алынбаған. Құзырлы орындардың бұл қақпақылы тұрғындарды әбден титықтатқан. Газ құбырын тартуда қымбат, көгілдір отын берілмесе, кімнің босағасын сығалаймыз дейді қамыққан тұрғындар. Қалада үй жоқ, енді не істейміз? Үйді тонап көтпейм енді. Оған кім жауап береді? Елімізге кеп, акимат қойып, ақырайынтарын қойсын. Мәселені толығымен шешіп, жоспардағы 39 үйге газ жіберу үшін кемі 50-60 миллион теңге керек екен. Дәл қазір қала бюджеті мұндай қаражатты бөле алмайды. Әкімдік бар күшін салғанның өзінде биыл 25 үйге ғана көгілдір отын берілуі мүмкін. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай.